Ал мені құтыл қылып қойсаңыз болады, бұл менің бірінші пост рекламам. Пост рекламаға неше сом алғанымды видеоның ақырында айтып өтемін. Бұл ұсталардың тілінде комплексный пеш деп айтылады. Күйеуім менен танысқан уақытымда не істесең деп сұраған уақытымда ошақ саламын дегенде көз алдыма мына ошақ келеді. Біздің ауылдың ошақларының әмесі ұсындай ғой. Сөйтсем ол менің көз алдыма келіп жүрген пеш емес екен. Ол ұсындай болады екен. Қалесеңіз үйіңіздегі бар қазаларға өлшеп соқтырсаңыз болады екен. Оның қасына посудомойка, газ қойдырып алсаңыз болады екен. Суларын әммесін тартып, сварка жұмысларын істеп беретін сварщигіңізден бар дейді. Күйеуімнің де қайнағаның да қолында гүлдей өнер бар. Бірақ бұларды я ютубқа салып білмейді, я инстаграмға. Инстаграмды күйеуіме үйретейін деп едім, бірақ оған үйретемен дегенше әдеуір шашларым ағарды. Ал қайнағаға келсек, келін адам қайнағасына барып, қайнаға өйт, қайнаға бүйт дей берген ұлыма қолай шығар. Соның үшін бұлардың инстаграм аккаунтын өзім ақ жүргізе қояйын дедім. Рекламаның ақшасына келсек, мен олардан бір соман пұл алған жоқпын. Дұрыс қылдым ба, яки қате, бұны комментарияда жазып кетің.